Алматыда жылжымайтын мүлікке деген сұраныс өсті. Әсіресе жаңадан салынған үйлерді сатып алу көрсеткіші артқан. Тұрғын үй нарығын саралаушы агенттіктердің мәліметінше Алматыдағы жаңа үйлердің бір шаршы метрінің орташа құны 380 мың теңге. Алматыда үй қымбат. Жаңасын айтпағанның өзінде 60-70 жылдары салынған ескі үйлердегі пәтерді сатып алудың өзі қиын. Баспана бағасы үйдің орналасқан ауданына да байланысты болады. Мысалы, қаланың төменгі жақтарында, яғни Түрксіб пен Алатау аудандарында ескі үйдің бір шаршы метрі 200 мың теңгеден жоғары. Ал орталықтағы Медеу мен Бостандық аудандарында дәл сондай ескі пәтерлердің шаршы метрі 2 есе жоғары болады. Үй қымбат болғандықтан сатып алушылар негізінен ипотекаға жүгінуге мәжбүр. Люди, которые приобретают за наличный расчет. Үйді қолма-қол ақшаға сатып алушылар саны аз, олар негізінен несие рәсімдейді, немесе ипотекалық бағдарлама көмегіне жүгінеді. 2019 жылдың 10 айында қалада 11292 пәтер пайдалануға берілді. Мемлекеттік бюджет қаражаты есебінен 18 мыңға жуық шаршы метр үй салынды. Жалпы Алматы қаласы республика бойынша тұрғын үй салу қарқыны бойынша көш басында келеді. Қазірдің өзінде қалада 112 тұрғын үй кешені бой көтерді, ал оларға қол жеткізу жолы әртүрлі. Сейчас уже есть застройщики. Жаңадан салынып жатқан үйлердің бағасы оның іргетасы қаланған сәттен бастап арзан болады. Бірқатар құрылыс компанияларының сондай ұсыныстары бар. Ал баспана хит бағдарламасы қосылғалы бері нарықта ескі үйлерді сатып алу үлесі де біршама өсті. Нарықта саудаға түсетін ескі немесе жаңа пәтерлердің 80% 7-20-25 және баспана хит бағдарламалары арқылы рәсімделеді. Мамандардың айтуынша, келесі жылдың басында үй бағасы өсуі ықтимал. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы.